Достық үйінде талантты ақын жерлесіміз Игорь Слепцовты еске алуға арналған әдеби сазды поэзия кеші өтті. Шараның өтуіне ақынның достары мен әріптестері мұрындық болған. Игорь Анатольевич Слепцов екі басызда тұрған. Көп жылдар бойы северный және восточный кеніштерінде роторлы экскаватор машинисі болып абыройлы еңбек еткен. Өлең жазумен бала кезден әуестенген. Шығармашылығының негізгі тақырыбы адамдардың сезімі, олардың ішкі әлемі болған. Өкінішке қарай ақынның өмірі ұзаққа бармады. 12 желтоқсанда Слепцовтың өмірден озғанына 40 күн толды. Хотелось бы, чтобы біздің екібастұздықтар мұндай ақынның барын білсе екен деймін. Белгілі бір ортада оны танитын. Бұрынғы тыйымды елдерінде оның өлеңдерін көп оқиды. Өте позитивті жан еді. Айта кету керек, автордың 4 өлеңдер жинағы жарық көрген. Әдеби сазды поэзия кешінде оның бір қатар өлеңдері оқылды. Қызметтегі достары, қаламдас әріптестері жылы естеліктерімен бөлісті. Я не поддамся снегу ветру, грустить не буду по погоде. И снова в мир уйдет моя душа, босая по природе. Инара Бенова, Ғалымжан Бекетов, арнайы жаңалықтар үшін.